Мен. Сәлем, сәлем достар, мен балатын Фатма Гүлзат. Және мен ата Асан Езет достар. Біз бүгін Free Fire ойнайтын боламыз. Боса тезірек Қазір кірсей. біз битва ойнаймыз. Да, кіріп достар. Не істейміз? Не істейміз? Емес ғой. Фатманың кеше видеосы бар. Соны қарап кетіңіз достар. Ол бөлімде мен болған жоқпын. Енді мен боламын. О, достар, мәссаған. Маған екі Мен әлі кірген жоқпын. Усп деген жер. Кірдім болды. Маған екі. Екі усп. Қараңыздар достар, мен ана жақта тұрмын. Фатма кезі мына жақта. Фатма аса бер бәрін. Ала алма. Алдым. Кірдім. Алып алдың ба? Мен әдеттегідей газельдің үстіне шығамын. КамАЗ ба білмеймін. Уй, Анда Фатма абайла абайла мына жерде Шүкір. мына жерде. Досымызға барамыз деп үшін мына. Мынау бүйтіп алып. Ұран көне машина түсіріп Фатманың жетпеген соң. Фатма сенікі тура сенікіндей бір адам жүр. Күтек. Ма. Копия сенімен. Фатма бәкке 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 секіріп кел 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 кел. Келсей Өлтіріп алайыншы біреуіне. Ya ana ne yapıyorsun? Жынды. Өлтіреді. Өліп қалсың ғой. Өлген жоқсың ба? Ойбай өлемін. Көрдім. А өлтірдің мен жынды. Мен сені өлтірген жоқпын. Артыңда тұр. Көрдім, көрдім. Bıraksın onu. Alma çıkmaya kaldım ki de. Güzel. Ay keyboard ана қосып. Досым іске түсті. Амал қалса. Көрдім. Бұнда Ма. бір Өте сыры болған ғой. Өлді анау. Ат, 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 артқа не бар? Осы ғой бізді өлтірген ә? Мына төбедегі ә? М, Қызыл сары киімдегі. Ана мен киімдегі ше, сол өлтірді. Сен ма? Еп! Оныкі да 70 екен. 70, 70, 70. Асан, короче, саған өлтірмепсің. Персонаж басқа келіп персонаж просто персонаж бар. Vazife ketip kaldı mı? Ойбай эффект жоқ па мынаның? Біз эффектіміз бар ғой. Onun babasının karnına. Е, ұрма жынды. Ұрамайсың бәрі. Ұрып кетеді сені. Өлесің ғой. Айттым ғой. Себебін Тимурдың қандай соны қазір көресің. Айттым ғой мен эффектті көрдің ба? Тимурдың эффекті мынау. Көрдің бе енді? Тимурдың эффектін киіп алған. Абаған. Оны өлтіруіміз қиын болады. Иә. Алокта сондай эффект ала білесің ба? Эффект алмаса бұл ұрамайды Алокта. Ол тек тез жүгіреді және тез атады. Алок. Мен көрдің ғой? Персонажды. 2, Эффектті алмаса болмайды. 0. Тимур алмаса өлдім. Тимур просто қолға атты да андай боксер сол үшін сол персонаж. Уже барлығын көрдім. Мен де көрдім. Жаңағы Алок сымақтан хакер ғой. Достар, Алок сымақ. Ішіне кеттім ба? Ой. Ойбай, мына жақта адам бар. Дегенмен ат. Ойбай! Басына хедшот жедім достар. Болды достар, мен өлдім деуге болады. Айттым ғой. Онда дигл бар, Фатма абайла. Екеу, біреу емес. Ебана, сразу. Айттым ғой дигл, иә? Көрдің ба дигл? Бекер-ау. Ол қорқақ келмей жатыр. Мынау келді. Король дейді. Ана жақтан келіп жатыр екеу. Ана жақтан келіп жатыр, ана жақтан, ана жақтан, е, біреу келіп жатсың. Ана жақтан, оң жағынан, оң жағынан, е, сол жағынан келіп жатыр. Атамайсың, Батма. Кері шегінуге тура келеді, Батма. Арқаңда да бар, Атма. Айттым қорғаныс. Көтерейік. Айттым ғой мынау. Шаг анау. Рональдо екен, Рональдо. Или Рональдоның эффектін қосып алған. Тез, тез көмектес. А, Рональдоның эффектін қосып алыпты. Достар, ұтылып қалдық біз. Достар, просто олар андайда ішінде Рональдо мен Алок бар да, и Тимур бар. Тимурдың эффектін киіп алған. Сол бар әйтпесем басқа жоқ. Кейін Батман тура формасындағы бір жаңа персонаж көріп қалдың, иә? Сен тура ғой, тек персонаж ауысқанда скині, скин басқа. Снайпер алып қойдым. Ой, мен де алдым. Сен қос. Достар, оның себебі бұл жерде снайпер өте керек. Сіздер ойлап қалған шығарсыздар, бұл бүйтіп ана ойнап жатыр, мына ойнамайды. Себебі Батман кезеттің андайы аз, сол үшін енді әйретпейсіздер ме? Батман кезет, негізі біздің бұрынғы бір андай аккаунтымыз керемет деуге болады. Жоқ, зор деуге болады. Сол үшін достар, қалай деп жатыр. Ай, дробаш бар екен, достар, дробаш бар екен. Қарама. Шықпас. Атпа маған. О, жақсы достар. Жақсы. Жақсы. Мам, шаг. Хасан! Сен де Минутка, көмек. минутка. Көмектесең өліп едің ба сен? Ай, дробаш бар екен. Өлдік. Просто достар, мыналар андай дәрі салып алады еще. Көп Ана көмектесе береді бұл жігіттер. Көмектесе береді. Достар, бұл жолы мен хедшот беру керек бізге. Жаңа достар, мен жаңа өлтіріп тастай бердім алдына келіп, потом иә. Өлтіріп тастай бердік қой. Болды. Арқа зор Маған күшті. барлығына жетті. Маған Уколға да, жетпейді. уколға мынандайға да. Маған түк жетпейді. Жаман, жаман. Алай. Просто мен адам көп өлтірген жоқпын, сол үшін. Как кім Ана бол, сен секір. Баллон. Секірдің ба? Батма. Ой, кетіп қалды. Таяқ жедім мен. Кетіп қалды, достар. Не істейміз? Ойбай, достар, мен құлап кеттім. Мен үстіме хедшот бермесе зор болар еді. Батма әдетте де таяқ жеп жатыр. Жеп. Достар, ол бір досымызға қарап тұр, ана жаңа жалғыз. Қай жерде ол? Біздің біраз біраз елдің. О, арқамда. Өлді, өлді, ура! Өлтірді ғой, әйтпесе бізді. Дробаш ұстап. Точно? Точно? Дробаш. Написано ма? Уф, укол алғанма шүкір. Мен не осыны алу керек. Укол керек па саған артықша? Не? Ма, кел. Артық түгіл. Қолымыз жоқ қой. Кел, маған қарай кел. Тез. Алдың. Атма, мына мен бас киім киіп алдым. Жоқ, мен екен. Қаяқта, қаяқта, Атма? Тұр. Міне жақтасың. Қаяқта, көрсетші. Ей, біреу ақ қойды. Жан шығарамыз, өзін ақ қой. Ұятсыз. Ақ қой деймін. Үшінші уровень, үшінші касканы аламын. Фатма, сен жаққа біреу келіп жатыр. Қағытып жатыр мені, қақтанып жатыр. Ой, міне, Фатма, арқамда, арқамда. Менің арқамда бір адам бар. Абайлаңдар. Не шықты, шықты. Арай ұрдың, Батма. Укол сала алмайсың, өлтіріп тастайды бәрі. Обязательно мені өлтіру керек, ә? Ана бармайды ғой, себебі сені укол шығарып қалған. Ананы өлтіріп жатыр еді, ана бәле көзі тиіп қалды да. Сені де өлтірді. Мен де емес, сен де емес. Зато мен екінші орын. Үшінші орын. Есіңде ме, қара. Қазір алысмақтың қарасаң қанша көп екен. Ал емес, патшасы ма? Менікін қарсы бірінші сен ұрынды. Өлі, ұруының көп ғой өзіңнен. Мынадан да көп. Бәрі көп. Егер мен тағы бір адам өлтіріп қалсам, анадан шілетін. Ура! Аналарды қарасай. Оларда үш адам еді. Екі өте адам еді. Ұтылып қалдық, ә? М. Олар көтермейді. Соны. Тоғызыншы уровень. Бірден барса, біз ойнаймыз, достар, бірден барса. О, бәрін жетті. Сен бір жақ кеткен бе? Жоқ, мынаған барсаң, оружие скин береді. Фатма, М? мына сарыға барсаң. Автомат джекпотта айландыра аламын. Достар, осымен видеоны аяқтаймыз. Сау болыңыз.